Ал Павлодарда өртенген үйден жасөспірімнің мәйті табылды. Оқиға Галицкая ауылында болған. Өрт сөндірушілер келіп жеткенде 5 бөлмелі кірпіштен жасалған тұрғын үй отқа оранып, жартылай қираған шатырдың ағаш құрылымдары, тұрмыстық заттар, жиһаздар жанып жатқан. Өрттің жалпы аумағы 250 шаршы метр. 4 адам эвакуацияланған. Отбасы басшысы Павлодар қаласының бірінші емханасына жатқызылды. Екінші, үшінші дәрежелі дене күйігі диагнозы қойылған. Орташа ауырлықтағы жағдайда. Үй құрылымдарын бөлшектеу және сөндіру барысында 2012 жылы туған үй тұрғынының денесі табылды.